Bizim coğrafya. Жирма сегиз жас деп паркатты көрсөтүп кетти, бирок ал 25 жашар. Мынакей паркатты жалпы бүкүл казак эли колдоп отканын билебиз. Мында жасы 22, паркат 28 деп жазып койгон, 25 жашар паркат Кожонтаев. Алине алгачкы жекпе-жеги. Биз эле паркат тууралуу айта беретин болсок, айта кетейик, азыр Айдар клубунун мүчөсү, Атырау каласынын тургуну, Казакстан мамлекети. Лакабаты жок, жасы 25, салмагы 57, бою 165. Профессиональный рекорд энди кәсиби жекпе-жектен алгачкысы Панкратиондон Казакстан Республикасынын чемпиону. Итак, вторая пара бойцов представлена нам. Это боец Узбекистана Козим Жорабаев и боец Казахстана Фархат Кожонтаев. Относительно Козим Жорабаева, это боец бойцовского клуба «Арслан» Самангана, Узбекистан. По прозвищу «Железная нога». Возраст 20 лет. Рост 165. Профессиональный рекорд. Дебют. Фархат Кожонтаев шабуылга чыкты. Жалпы экөө да оң жакты үлөшүп жүр. Менин оюмча бул жекпе-жек көпкө узамоо керек деп ойлойм. Себеби деген Фархат баурубуздун тажрыйбасы өтө жогору. Яны әуесқой жекпе-жекте көптөгөн жекпе-жектерди өткөзгөн. Алаш Прайд батыш жекпе-жегинде биринчи раундда карсыласы жеңип чыккан болатын. Ол да әуесқойга кошулуп кетти. Бирок энди азыр шабуул чыкты. Вот. Теперь немного информации о бойце из Казахстана. Он представляет город Атырау, бойцовский клуб «Айдар». Возраст 25 лет, рост 165, профессиональный рекорд, дебют. Данный боец, очень большая любительская карьера. Хорошо чувствует клетку, хорошо двигается. Первый раунд разведывательный. Узбекский файтер по клетке. Фархат. Біздің Фархатты қарап отырсаң, кәдімгі жемтігін аңдыған бүркіттей қырандай алға қарай ұмтылып тұр. Әрине, қыранды білесіздер өздеріңіз, аңдыған жемтігін алмай қоймайды. Бұл да бір енді олжалыға айтса деген бір ойымыз бар. Әрине, Фархат Кожонтаев Атырау қаласының тұрғыны, Айдар клубының жауынгері. Бір тағы бір айта кететін жағдай, өзбек жауынгерінің салмағы сәл асып кетті. Қазір сары қағазбен шыққан болу керек, сары қағаз және де немного информации про узбекского бойца. Данный боец не сделал вес, выходит на данный бой с желтой карточкой с нарушением. Боец из Казахстана Фархат Кожонтаев в атаке. Поддавливает, не выпускает.
взял центр октагона. Эники, эники. Жақсы жақтан элдірген мықты болды. Оп! Эники. Ай. Фархат бауырымыз аяқтан шалып құлатты десек те болады. Әрине тейк даун, халықаралық тілде айтылғанда тейк даунды жақсы жасады. Енді ары қарай мінекей үстіне жайғасып отырып алды. Енді осы жерден артына шығып кетті. Жүйрік қойды, бірақ өте керемет жекпе-жек, керемет тәсілдерді көрсетті. Десек те Фархат Қожантаев Асылбекұлы жібере салды. Подходит к концу первый раунд. По моему мнению, казахстанский файтер полностью забирает этот первый раунд. Уақыттың аяқталуына 10 секунд қалды. Относительно узбекских файтеров, на данный момент в Узбекистане очень хорошо начал развиваться данный вид спорта, смешанный боевой единоборство ММА, так как государство взяло под свое покровительство и помогает данному развиваться данному виду спорта. До этого у них не было, у них буквально полгода назад была создана ассоциация, руководителем стал Отабек Мухаммадиевич, который помогает очень своим бойцам из Узбекистана. Құрметті көрермендер, Найза ТВ YouTube арнасына қосылу болсын. Әрқашан біздер толықтай жекпе-жекті көрсететін боламыз. Сонымен қатар MMA территория, MMA арнасында көрсетіп жатыр. Десектен уже енді екінші раунд басталады. Бірінші раундтың қорытындысы бойынша Фархат Қожантаев 2 тейкдаун және жақсы дәл тигізген соққыларымен көзге түсті. Ал өзбек спортшысынан ешқандай айтарлықтай еш нәрсе байқаған жоқпыз әзірге. Мүмкін енді шығар. Бірінші раунд қорытындысында бақылауда болған болар. Енді көреміз. Данная трансляция идет по YouTube каналу Найза ТВ и территория ММА. Можете включать, там просматривать. Сегодня в комментаторской со мной мой коллега Шыңғыс Шахқазақайранов, чемпион лиги Алаш Прайд, обладатель пояса Алаш Прайд. Начался второй раунд. Фархат Қожантаев совершил тейкдаун и добивает потихонечку своего соперника. Әрине, бұл жерде Фархат Қожантаев өзінің кәдімгі тәжірибесі жоғары екендігін көрсетіп отыр. Көріп байқап отырсаңыздар, бір қолын, яғни қорғаныстан алып тастап, соққы беру тәсілдерін екінші қолын басымен тіреп, яғни қорғанысқа жібермей, тек алға шабуыл не істеп жатыр. Мінекей іштен соққы ішін тақпен жан жақты өзінің тәжірибесі жоғары екендігін көрсетіп бағуда және осы құрметті көрермендерге жаңа тәсілдер, жаңа айлалар, жаңа техника көрсетіп жатыр десек те болады. Фархат еркін. Десек те енді манағы бір жерлерде де бірінші раундта да жер соқтыруға мүмкіндік бар еді Фархат Қожантаевқа, бірақ жібере салып қайтадан соққыға шықты. Аяққа кіріп кету тәсілдері өте жоғары екен. Байқатпай
karşısına baykatta kırık kettir. Ne ki, Özbek'te, Özbek sporçısı da kişkine oyanaydı. Jorabayev. Kuzim Jorabayev. Бирок энди колун тек азырга биздин байкап отканыбыз көзүм Жорабаевтен тек гана коргоонсуда жүр. Ал Фархат Кожонтаев болсо шабуулда жана өз жемтигин аңдыган Карандай деп соккуларда жойкун тийүүдө. Аны биз карсыласыбыздын көз бетелпетинен байкап отурмуз. Так, у нас второй раунд. Фархат Кожонтаев всё вперёд идёт, наступает. Заняв, как с первого раунда начиная, заняв центр октагона, показывает класс, свой класс, очень высокий, мастеровитый боец. Вновь тейкдаун. В копилку Кожонтаева Фархата. Көзүм Жорабаевтин салмагы ауыр экендиги де ошо жерлерден байкалып тур. Кадимги Фархат Кожонтаевди ысырып астынага аягына карай салып алгандыгы. Бирок энди Фархат Кожонтаев Асылбек уулу азыр өзүнүн тажрыйбесинин исинде аны шаршатып барып, яны элсиретип барып жеңиске жеткиси келип, жеңиске жетүү ниетте деп ойлойм. Дәл мана. Мінекі, дәл жаңағыдай тек аяғына қолын үстіне мініп алып, мінекі осы сәттен таймай, мінекі осы жерде дәл болдыра қойу. Жоқ, біздің батыр бала асығар емес. Қазақстандық жауынгер, атыраулық жауынгер асығар емес. Қайтадан тұрғызып алып, қайтадан құлады. Вот Фархат, вновь Фархат, тейкдаун за Фархатом. Наш боец показывает, что уровень у него повыше. Уровень повыше. Вновь пытается залезть в полный маунт. Заканчивается второй раунд. Мое мнение, второй раунд тоже забрал Фархат. Екінші раунд аяқталды. Екінші раунд қорытынсы бойынша да Фархат Кожонтаев Асылбекұлы жеңісте келе жатыр. Енді үшінші раундты тамашалаймыз. Бірақ менің байқағаным өзбек спортшысыда оңайға шағалатын жаңғақ емес, ол да мықты, бірақ өзінің тәжірибесінің Фархат Кожонтаев одан да жоғары екендігін көрсетуде, өте тәжірибелі, тәсілдер жасап өз көрермендерін таңғалдыруда. Құрметті көрермендер, Найза ТВ YouTube арнасынан сіздер тамашалай аласыздар. Тамашалау енді қазір осы тікелей эфирді менімен бірге жүргізіп отырған Оразымбетов Роман Искандирович. Жалпы осы ММА панкратион грэплинг бойынша президент федерация Қарағанды облысының президент федерациясы Оразымбетов Роман Искандирович қазір менімен бірге орыс тілінде осы бағдарламаны жүргізіп отыр. Сөзге дейін сау. Начался третий раунд. Вновь Фархат занимает центр октагона. Не пускает своего соперника.
узбекский файтер ничего пока не может предоставить. Архата. Мінекі шаршы алаңда Фархат Қожантаев өзінің жақсы бір шабуылдарын жаңа іске қосты. Оң жақтан, сол жақтан соққыларды дарыта білді. Ал біздің өзбек Жорабаев, Көзім Жорабаев әзірге тек қорғаныс. Ол міне шабуылға шыққан жағдайда да Фархат Қожантаевтың соққысымен аяқталып тұр және іштен жақсы бір соққы өтіп дәл тигізді. Міне тамаша, тамаша осындай соққылар, дәл осы сияқты 1-2, яғни мынау соңғы раунд болғаннан кейін сериялық 3-4-тік соққыларды қайта-қайта беру керек. Әрине Міне, үштік соққы, іштен дәл тигімін. Фархат Қожантаевтың жойқын ауыр соққылары бір емес бірнеше рет аяқпен де қолмен де қарсыласына қарай өтті. Мына Фархат Қожантаев күтіп алып жақсы ұрып тұр. Жаңа шабуылдағы соққыларын да байқадыңыздар. Априкот, яғни астынан соққан соққысы жақсы өтті және қапталдата ұрған, яғни боковой ұрған соққыларда жа дәл тиіп жүр. Наш боец все также в центре октагона. Не дает узбекскому файтеру никаких шансов. Вот. Опустил. Тейкдаун. Нет, вернул. Фархат вернул. Разбит нос у узбекского файтера. Разбит нос. Вновь тейкдаун за Фархатом. Сегодня он показал мастерство свое. Молодец, хороший боец. Неге Фархат бауырымыз жақсы тәжірибені, жаңа айналып артына шығу тәжірибесін жақсы көрсетті және өзіне тиімді пайдалана білді. Әрине тағы да дәл сондай аяқ қорғанатын қолын қалдырып басына иығымен бетін жауып міне тәжірибелі. Санаулы секундтардан кейін бұл үшінші раундта өз мәресіне жетеді десек те, енді дәл осы көрсеткіштен осы көріп отқан суретіміз өзгермейтін болса, онда Фархат Қожантаев сөзсіз жеңіске жетті деуге болады. Міне 30 секунд қалды жекпе-жектің аяқталуына, бірақ Фархат Қожантаев қарсыласын ешқандай жіберер емес. Қарсыласты тек қорғанудан басқа ешқандай амал тауып астынан шығып кетуін де ұйымдастыра алмай жатыр. 10 секунд уақыт қалды. Міне соңғы шабуыл, соңғы қорғаныс аяқталды. Жекпе-жек аяқталды. Бұл жерде Фархат Қожантаев Асылбек ұлы өз жеңісіне сенімді.
Өзбекстан жауын көрінді. Неке шаршалаңда шаршалаңда түй жұдырықтасқанмен бұлай өмірде дос, сыйлас азаматтар өте керемет жекпе-жек болды. 3 раундқа созылған. Десек те мана 1-ші раундта немесе 2-ші раундта Фархат Қожантаевтың өз уақытынан ерте жеңіске жететін мүмкіндігі болды. Десек те бұл соңына дейін алып барды. Аяғын қайырып көрсетті. 2-ші раунд үстіне отырып алып ұрып көрсетті. Өте жақсы жекпе-жек болды. Жалпы 57-те біз Фархат Қожантаевты әлі осы NFC тұжырымынан немесе басқа тұжырымдардан болсын 57 килограммдан Фархат Қожантаевтың үлкен биікке жететін спортшы екендігіне сендіміз. Жарайсың. Қазір енді төрешілердің шешімін күтейік. Көзім Жорабаев, бұның да бұл жауынгердің де алғашқы жекпе-жегі ең бірінші. Жарайсың Фархат Қожантаев Асылбекұлы. Сіз жақсы жекпе-жек көрсеттіңіз.